Қазақстан ұлттық құрамасының спортшыларына Қытайдағы байрақты бәсекеде 25 алтын жүлде ұтып алу міндеті қойылған. Алтынның біреуі дзюдошылардан болады деп жоспарланған, алайда татами шеберлері оны орындай алмады. Дегенмен әлде бас жүлде алады деп үміт артып отырған атлеттеріміз бар, дейді спортты дамыту дирекциясының мамандары. Бізде енді үміт күтіп отырған медаль, алтын медаль береді деген енді велошосседе деңгейіміз өте жақсы. Сол жерден байдарка мен каноэда қазір медальді жалпы енді 25 алтын жоспарлап отырмыз ғой. Соны енді бұйырса қазір байдарка жаңағы фехтование, велошоссе, бокс өздеріңіз білетін күрес түрлерінен енді 3 алтын жоспарлап отырған ең көбі байдарка.